Ассалаумағалейкум, құрметті подписчиктер, құрметті көрермендер! Достар, бүгін бізде 10 000 звездный очки жиналған болатын. Және де сол жиналған неге біз Светлый Бо Меха деген скинді алайын деп жатырмық. Иә, достар, бұл менің алғашқы звездный 10 000 алған скинім. Және де қазір біз бұны алатын боламыз. Ал кеттік. О, молодец! Так, неге сенде уже 20 мың кубок, енді сен неге Светлый Бомеха алып жатсың дейтіндерге мен айтарым: мен енді мега ящик, большой ящик ашып тастай беретін болатынмын әр сезон аяқталған сайын. Уже мен где то бір жеті, сегіз, походу, сондай ашып тастадым мега ящик, большой ящик. Біз қазір осы бомен ойнап, бір катка жіберіп, скиннің қандай екенін айтатын боламыз. Так, бізде Сенди, Тара түсіпті, достар. Ой, мен мынаның екінші пассивкасын алмаппын ғой. Ай, қоя бер, жарайды. Так, ей, қайқа өлдің, балапан? Так, достар, сіздер видео ұнап жатса, лайк басып, жазып, біздің видеомызды қолдап, каналымызды қолдап отырыңыздар, достар. Және де сіздерге бір айтып өтетін жағдайым, достар: тезірек 500 подписчикке жинап тастайықшы, достар, сіздерден өтінемін. Так, бізде конкурс жауабы, достар, келесі видеода шығатын болады уже. Так, бізде гол, давай! Жоқ, гол болмай қалды. Гол тығуға шанс бар еді негізі. И мынау сен дейді деп бердің бе? Жарайды. Жалпы, достар, скин жаман емес, өте жақсы. Светлый Бомеха. Енді мен бұны темір болғаннан кейін ба, жай қимылдайды деп ойлап тұрмын енді, достар. Бізде кейінгі неде 10 000 жинап, біз Джессидің скинін алатын боламыз. Так, мен енді, достар, айтып өтетін жағдай: мен осы сезон бір демаламын. Демалғанда мен Сендиді 30 рангқа апать ететін боламын осы сезон. Ей, ей, ұстап қалдым. Мен 20 мың кубоктан асырып тастадым енді. Ол менің жеке рекордым енді, сіздер үшін ол түк кубок болмайтын шығар. И гол! Красава! Ультамен гол тығып жібердім. 1-0. Так, бізде 35 секунд қалды. Достар, сіздерге қандай видеолар ұнайды, соны, е, молодец, соны комментарийға жазып кетіңіздерші, достар. Сіздердің әрбір ақылдарыңыз, әрбір кеңестеріңіз мен үшін үлкен мәртебе. Так, достар, егер де сен каналға тіркелмеген болсаң, оң жақта қызыл «Подписаться» деген кнопка бар, соның үстін бір басып жіберші, досым. Сенің бір басқаның үлкен күш, үлкен бақыт әкеледі мен үшін. Менде уже 430 подписчиктен асып кетті, баршаңызға рахмет. Так, е, қума, қума, қума! Гол! Тормоз етіп қалдық, достар. Там, тас. Так, жалпы скин жаман емес, өте жақсы скин. Егер осы Бомеха сенде бар болса, комментарийға жазып кет. Бірінші гол кетті бізде де. Мә. Ей, ультамен теуіп жібермесін, сәл қалды, достар. Анам бас істегенде ультамен теуіп жіберетін еді. Ей, же, жоқ, мен тормоз еттім ғой. Так, достар, екі катка жетеді. Жалпы скин жақсы, өте маған қатты ұнады. Менде скин болса, достар, мен скиндермен қатты қызығып, сол персонажды 750-ге, 800-ге апать етуге шабыт береді. Енді осымен видео аяқталды, достар. Видео ұнады деген үміттемін. Видео ұнаса, лайк басып, коммент жазып кетіңіздер. Ал аман сау болыңыздар, достар.